Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін жалғыз төлқұжат жеткілікті. Бірінші шілдеден бастап тәртібі өзгеретін әлеуметтік жәрдемақылар төлеміне қатысты осындай жаңалық айтылды. Алайда отбасылық табыс мұқият есептеледі. Ол жанұядағы әр адамға шаққанда 20789 теңгеден аспау керек. Ешқандай әлеуметтік жәрдемақы алмайтын болса, жеңілдетілген несие қарастырылған. Ербол Тұрымбет толығырақ айтып берсін. Президент тапсырмасымен енді шілденің бірінен бастап әлеуметтік жәрдемақылардың көлемі өзгереді. Отбасының әрбір мүшесіне шаққандағы табыс мөлшері 4834 теңгеден 20789 теңгеге дейін өсірілді. Ал атаулы әлеуметтік көмек алу үшін қап-қап құжат жинаудың керегі жоқ. Жалғыз төлқұжат жеткілікті. Алдын ала берілген есеп бойынша, ол елбасының сөзінде айтылды, 830 мың азаматқа біздің тұрғындарға көмек жәрдемақы ретінде берілетін болады. Ал басқа отбасыларында қазір көптеген келіп арыз жазып жатқандар бар, сұрақ қойып жатқандар бар. Ол отбасылары жеке-жеке қаралатын болады. Бірінші орында жұмыспен қамту. Министр болғалы осы мәселеге белшеше кірісіп кеткен Бердібек Мәшбекұлы арнайы жоспар құрып қойыпты. Төрт перзенті бар көпбалалы отбасыларға берілетін жәрдемақы әр бала үшін 20800 теңге болады. Ал жағдайы төмен отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек беретін кезде мына кірістер есепке алынбайды. Мынау алтын алқа, күміс алқаға ие болған аналарында жәрдемақысы, мынау мүгедек балдарға алатын жәрдемақы, одан кейін стипендия осы табыстан шегерілетін болады. Міндетті түрде тіркеуде болу керек. Жаңа зейнетақы туралы зейнетақыны есептелінеді. Әйтсе де, Бердібек Сапарбаевтың жоспары бойынша отбасылық табыс көлемі мұқият есептеледі. Азын-аулақ шалақысы, 2-3 сауын сиырының сүтін сатқаннан түскен пайда, ата-әжесінің зейнетақысына дейін отбасылық табыс деп саналады. Соның бәрін қосып, әрбір отбасы мүшесіне шаққанда 20789 теңгеден 1 теңге асып кетсе, онда әлеуметтік көмектен қағылады. Енді министрлер мемлекет басшысының тапсырмасымен жасалған әлеуметтік қамқорлық шараларын елге түсіндіруге кіріспекші. Сол үшін келер аптада батыс өңірлерден бастап алдағы 2 айдың ішінде бүкіл ел аумағын аралап шығуды көздеп отырым. Айтқандарына сенсек, жағдайы төмен отбасыларымен жүзбе-жүз кездесіп, мұң мұқтаждарын тыңдап қайтпақ. Ербол Тұрымбет, Бағлан Игіліков және Асылхан Сәменбетов, КТК, Астанадан.